Сәлеметсіздер ме? Мен Әбілқас Сағынов атындағы Қарағанды техникалық университетінің дене тәрбиесі кафедрасының аға оқытушысы Рахимбеков Болат Кулашевичпін. Менің жаппай ашық онлайн курсыма қош келдіңіздер. Алдыңғы сабақтың тақырыбы белдесу, бүгінгі сабақтың тақырыбы дойбы. Дойбы ұлттық ойыны. Қазақ халқының ұлттық ойындары тек көңіл көтеру ғана емес, сонымен бірге ой өрісін кеңейтуге, логикалық ойлау қабілетін дамытуға, стратегиялық қабілеттерді жетілдіруге бағытталған. Сол ұлттық ойындардың ішінде ерекше орын алатындардың бірі дойбы, яғни қазақ дойбысы немесе қазақ шашкиі. Бұл ойын балалар мен ересектер үшін бірдей қызықты әрі танымдық мәні бар. Дойбы тек ойынды ғана емес, сонымен қатар зейін, стратегиялық ойлау, жоспарлау, логика мен шешім қабылдау қабілеттерін дамытуға арналған ұлттық дәстүр. Ойынның шығу тарихы. Дойбы ойынның тарихы бірнеше ғасырларға созылады. Этнографтардың пікірінше, қазақтарда дойбы немесе шашки ойыны 18-19 ғасырларда кең тараған. Бұл ойын көшпелі өмірде, демалыс уақытында немесе мерекелерде ұйымдастырылған. Дойбы ойындары тек жеке ойын ретінде ғана емес, жастарды ойлануға, стратегия жасауға, шешім қабылдауға үйрететін құрал болған. Сонымен қатар, дойбы арқылы балалар мен жастардың зейіні, сабырлылығы және алдыңғы жоспарлау қабілеті дамытылған. Ойынның мазмұны мен жалпы сипаттамасы. Дойбы тақтаның үстінде шашкалармен ойнайтын стратегиялы ойын. Ойынға 2 адам қатысады. Әрбір ойыншының шашкалары бар, және негізгі мақсат қарсыластың шашкаларын түсіру немесе оның қозғалысын шектеу арқылы жеңіске жету. Негізгі ерекшеліктері: стратегиялық ойлау және жоспарлау, логикалық ойлау қабілетін дамыту, зейін мен концентрацияны арттыру, қарсыластың әрекеттерін алдын ала болжау, сабырлылық пен шешім қабылдау жылдамдығы. Дойбы ойын ережелері қарапайым, бірақ жеңіске жету үшін ойлануды, түрлі стратегиялар қолдануды талап етеді. Ойынның негізгі ережелері: 1. Ойынға дайындық. Ойын тақтасы 8-8 немесе 10-10 алаңнан тұрады. Әр ойыншының шашкалары бар, әдетте 12 дана. Шашкалар қара және ақ түсті болады. 2. Ойынның басталуы. Ойыншылар шашкаларды тақтадағы қара алаңдарға орналастырады. Қара немесе ақ шашкамен бастау ерікті немесе келісілген ереже бойынша белгіленеді. 3. Ойын барысы. Шашкалар тек диагональ бойынша қозғалады. Қарсыластың шашкасын асырып, оны алаңнан шығару арқылы жеп болады. Қозғалыстар кезекпен жасалады. Шашка жетілген соң ханша немесе король болады, ол кез келген бағытта қозғалады. 4. Жеңіс шарттары. Қарсыластың барлық шашкаларын алаңнан шығару. Қарсылас қозғала алмай қалған кезде жеңіске жету. 5. Қауіпсіздік және әділдік. Ойын кезінде тек тақта мен шашкалар қолданылады. Әр ойыншы ережелерді сақтауы керек. Спорттық мәдениет пен әділдік басты талап. Дойбының тәрбиелік мәні. 1. Ақыл ой мен логика. Стратегиялық ойлау қабілетін дамытады. Проблеманы шешу дағдыларын қалыптастырады. Зейін мен концентрацияны арттырады. 2. Психологиялық әсер. Сабырлылық пен шыдамдылықты үйретеді. Қарсыласқа құрметпен қарауды қалыптастырады. Жеке тұлғаның шешім қабылдау жылдамдығын дамытады. 3. Әлеуметтік және мәдени тәрбие. Ұлттық дәстүрді дәріптейді.
достық қарым-қатынасты нығайтады. Мерекелік немесе демалыс шараларында жастар арасында байланыс орнатады. Қазіргі замандағы дойбы. Қазіргі таңда дойбы мектептерде, спорт секцияларда, үйде және ұлттық мерекелерде ойналады. Республикалық және халықаралық жарыстар өткізіледі. Дойбы жастар арасында логикалық ойлауды дамыту құралы ретінде қолданылады. Ойын Қазақстанның рухани және мәдени мұрасы ретінде бағаланып, жастарға интеллектуалды даму мен ұлттық дәстүрлерді сақтау мақсатында насихатталады. Бақылау сұрақтары. Бір дойбы ойынның шығу тарихы қандай дәуірмен байланысты? 2 ойынға қанша қатысушы қатыса алады? 3 дойбының негізгі мақсаты неде? 4 ойынға дайындық кезінде қандай әрекеттер жасалады? 3 дойбының негізгі мақсаты неде? 4 ойынға дайындық кезінде қандай әрекеттер жасалады? 5 шашкалар қалай қозғалады және қарсыласты қалай шығару керек? 6 ханша немесе король шашкасының ерекшелігі неде? 7 дойбының тәрбиелік мәні қандай бағыттарда көрінеді? 8 қазіргі заманда дойбы қандай шараларда ойналады? 9 ойын арқылы қандай психологиялық қасиеттер дамиды? 10 неліктен дойбы қазақ халқының ұлттық ойыны ретінде маңызды? Келесі сабақтың тақырыбы орамал тастау. Назарларыңызға рахмет.